Дәл қазір ақша проработкасын бірге жасайтын боламыз. Еркін отырыңыз, терең демалыңыз, дем шығарыңыз, көзіңізді жұмыңыз. Тура алдыңызда 1 метр қашықтықта үлкен экранның пайда болғанын көріңіз. 5-тен 1-ге дейін санаймыз да, сол цифрларды кезекпен сол экранда көрдіңіз. Ендігі қадам, сол экранда өзіңіздің қазіргі состоянияда сырттай көріп тұрсыз. Қарызыңыз көбейіп кеткен, ақша мәселесі, көңіл күйіңіз жоқ, ол бір картина сізге бір қап-қара сияқты, қара бұлт сияқты көрінуі мүмкін. Әркімде әртүрлі өзіңіздің қалай елестетесіз, солай елестетуіңіз керек. Келесі қадам, сол экраннан бөлек төменде тағы бір экран пайда болды. Жарық, әдемі, күн сияқты, сол жерде өзіңіздің жаңа образыңызды елестетуіңіз керек, немесе бір белгілі бір ақшаның сумасын елестетуіңіз де болады. Ол жерде сіз қарыздан құтылған, ақшалы деген сияқты өзіңіз қалай елестеткіңіз келеді, солай елестетіңіз. Үшінші қадам, бұл жерде біз сол экрандардың орнын ауыстырамыз. Сізге ұнайтын картинаны жоғары қойып, оны үлкейтіп, оны сезінеміз де, ал қап-қара картинаны өзімізден жоқ болып кеткенше алыстатып жоямыз. Бұл былайша айтқанда миды программалау, жаңа нейрондық байланыстардың пайда болуы. Бірнеше рет жасау арқылы осылай өзіңіздің миыңызды программалап ақша